Сайрамдағы тұрғындар енді томографияға түсу үшін орталық ауруханаға келіп сабылмайтын болады. Номер 3-ші қалалық ауруханаға жаңа компьютерлік томография аппараты орнатылды. Заманауи жабдық арқылы дәрігерлер ауыр жағдайда жедел жәрдеммен жеткізілген науқастарды диагностикалық тексеруден өткізіп, емдеу жұмыстарын жүргізбек. Сайрам тұрғын алабындағы нөмірі 3-ші қалалық ауруханасының ем алушыларына қызмет көрсететін компьютерлік томография қойылып отыр. Осы құрылғының көмегімен қатерлі ісік ауруларын, миға қан құйылу және тағы басқа да ауруларға диагностика жасалады. Жаңа жабдықтың ашылуына келген қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бақытжан Пазилов құрылғының дертке дауа болатынына сенім білдірді. Бұған дейін тұрғындар орталық ауруханаға барып сабылатын еді. Айта кетейік, жаңа жабдыққа қажеттілік туған кезде жергілікті бюджеттен 160 миллион теңге қаржы бөлініп, Қытайдан сатып әкелініп отыр. Бұрын соңды бұл Сайрам елді мекенінде бұл ауруханада компьютерлік томография болмаған. 80 жылдар ашылған ауруханада мұны биыл компьютерлік томография қойдық. Қазір таңда біз бұл ауруханаға өте көп жоспарларымыз бар. Жақын күндері бұл жерде нейроинсультті бөлімше ашылады және басқаша бөлімшелер ашылады және бұл құрал жабдық сол келген науқастарға диагностика қоюда таптымас құралдардың бірі болып табылады. Компьютерлік томографияны құрмастан бұрын біз дәрігерлердің бәрін оқыттық бұл жерде, арнайы оған жағдай жасадық. Одан кейін қазір компьютерлік томографияны орнаттық. Қазір таңда бұл жерде жедел жәрдеммен келіп жатқан науқастар бар, өздігінен келіп жатқан науқастар бар, басқа да отделениеге жатқан науқастардың бәрі осы компьютерлік томография арқылы өтіп жатыр. Бұл жерде тек қана басты ғана түсірмейді, бұл өкпені де түсіреді, басқа органдардың бәрін түсіреді және дәрігерлерге дұрыс диагностика қоюға және дұрыс дифференциация жасауға өте керемет. Жаңа технологиялық аппарат 20 секунд ішінде рентген сәулесі арқылы ағза мүшелерін зерттейді. Аталған аурухананың ұжымы да жаңа аппараттың келгеніне қуанышты. Осы ретте мамандар халыққа жоғары медициналық қызмет көрсетуге қашан да дайын екендігін көрсетпек. Ал бұл аудан тұрғындары үшін үлкен көмегін тигізеді. Бізге тікелей жазылу үшін осы бізге бекітілген емханалар, 12-ші қалалық емхана, басқа да қалалық емханалардан тікелей бізге жолдама алып келіп, бұны тегін түрде жаңағы мәмс шеңберінде көмек алуға болады. Ал егер бізге тікелей шұғыл түсетін ауруларға, оларға міндетті түрде ол тегін көрсетіледі. Пандемия кезінде өздеріңіз көрдіңіздер, көптеген ауруларды біз дер кезінде диагноз қоя алмай жоғалтып алдық. Себебі кәдімгі рентгенде көрінбейтін заттар компьютерде тез көрінеді де соған керекті ем домды жасауға мүмкіншілік болады. Сол кемшіліктерін бәрін ескере отырып қала әкімшілігі, денсаулық сақтау басқармасы бірге шешіп осы тез уақыт аралығында бір жарым айдың ішінде үш ауруханаға осындай компьютерлік қондырғы қойып берді. Соның біреуі біз енді соңғы болып ашылып жатырмыз. Бұл ашылуға енді осы жерде нейро институттік бөлімшенің ашылуы келеді, фарфар келеді. Сөйтіп сол кезде ол ауруларға біз тікелей тез уақыт аралығында диагноз қойып, дер кезінде көмек көрсетіп, аурулардың өлім жітін өте төмендетеміз деген сенімдеміз. Компьютерлік томография көптеген диагнозды растау үшін дәрігердің жолдауы бойынша тексеру жүргізіледі. Алдымен рентген тексерісі, ультрадыбыстық зерттеулер мен анализдер жасалады. Заманауи қондырғымен толыққан аурухана көп салалы болғандықтан мұнда хирургия, терапия, неврология, реанимация сынды бөлімшелер жұмыс істеуде. Салтанат Рүстембек, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.